Міне, қадірлі көрермен, біз сіздермен қайта жүздестік. Ұйқыларынан жаңа оянған көрермендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Иә, басты байлық аналардың денсаулығы дейді осы бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы. Қымбатты көрермендер, бұл тақырыпты кеңінен ашпақ мақсатында студиямызға қонақ шақырған болатынбыз. Ендеше таныстырып кетсем, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің акушер-гинекология кафедрасының доценті Жәнібек Жәлелұлы Дәрібай. Және жалғыз келіп отырған жоқ, студенті мен акушер-гинекология кафедрасының 6-шы курс интерні Шамахов Бейімбет Иманбайұлы. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Қадірлі көрермен, аналар әсіресе бізге телефон шалып, мамандар келіп отыр, сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады дейміз. Ендеше біз сұхбатымызды бастаймыз. Жалпы, қазір енді сан мен емес, дегенмен жалпы айтып кетсеңіз, Ақтөбедегі жүкті әйелдердің жалпы денсаулығы қазір қандай жағдайда? Бүгінгі таңда Ақтөбе қаласы бойынша алатын болсақ, енді қазір медицина бәрі бір орында тұрған жоқ, дамып келатыр. Денсаулығын күтем деген жақсы, неге денсау бала әкелем деген аналарға жасалатын жағдайлардың барлығы бар қалада. Жалпылама айтқанда, бұдан 5 жыл немесе 10 жыл бұрынғымен салыстыратын болсақ, аналардың денсаулығы, әйел адамдардың денсаулығы қазір бір саты жоғары. Неге деп айтатын болсақ, жаңа басында айтып кеткен дегенде, біздің медицина орында бір орында тұрған жоқ. Барлық бағытта да дамып келатыр. Ол әртүрлі қазір жоғары деңгейде аппаратуралар бар, жоғары деңгейде жақсы дәрі-дәрмектер де бар. Соған байланысты бүгінгі таңда әйел адамдардың денсаулығы біраз жоғары. Жәнібек мырза, осы болашақ аналар арасында бүйрек ауруы басты проблема екен. Жалпы басқа да қандай аурулар көбіне болашақ ананың сәби сүйеуіне кедергі келтіріп жатады? Енді жалпылама айтатын болсақ, ол тек қана Ақтөбе қаласында емес, бүкіл Қазақстан бойынша да болады, бар. Қазіргі таңда әйелдер арасында қан аздық, медицина тілімен айтқанда анемия деген бар, және бүйрек инфекциялар бар. Ол жоғары дәрежеде деп айтпаймын, но кездеседі. Жалпы, қазіргі кезде сіздің оқу орныңызда, енді болашақ мамандарды дайындайсыз ғой. Не нәрсеге баса көңіл бөлесіздер? Енді біздің Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университеті, акушерлік және гинекология кафедрасы күз айында мерейтойы болады, 60 жыл. Осы 60 жыл бойы дәрігерлер дайындап келеміз. Соның ішінде біздің акушерлік және гинеколог кафедрасы акушер-гинекологтарды дайындайды. Жыл сайын 50-60 интерн акушер-гинеколог оқуын бітіріп, дипломын алып, осы біздің Батыс Қазақстан өңіріне жұмысқа жіберіледі. Біздер көп көңіл бөлеміз бұлардың теориялық дамуына және практикалық қолмен жұмыс істеуіне. Сол үшін біздің дәрігер интерндердің барлығы тәжірибені перзентханада, гинекология бөлімдерінде және емханаларда өтеді. Бейімбет, жалпы өзің болашақ мамансың. Жалпы өзіңмен қатар осы мамандықта, осы салада қанша студент бар? Жалпы 6-шы курс бойынша есептейтін болсақ, біздерде 82 студент бар. Оның ішінде осы акушерлік гинекологиядан 7-8 баламыз, қалғандары қыз балалар. Жалпы, бұл мамандықты таңдауда қандай мақсат болды? Бұл мамандықты таңдауға себеп болған, ол 4-шы курста оқып жүрген кезім болатын. Бұл кезде
біздер жүйе бойынша оқитын болатынбыз. Сол кезде акушерство, акушерия-гинекология пәнін оқып жүрген кезіміз, сол кезде әйелдің босану процесіне қатыстық. Сол кезде әйелдің босануы өте ауыр жағдайда өтті. Босанғаннан кейін баланың да жағдайы ауыр болды. Оған сол дәрігерлердің көмектесіп, баланың да, ананың да өмірін арашалап көмектесті. Сол кездегі жаңа әйелдің көзіндегі жасы, дәрігерлердің қуаныштары, жаңағыдай нәрестені аман есен әкеліп, әйелді де аман есен алып қалғаны әсер етті. Содан кейін неге акушерия гинекология пәнін таңдамасқа деп сол мамандықты таңдап, қазір сол салада оқып отырмын. Алла қаласа, келесі жылы бітіреміз, иә? Бұйырса, иә. Содан кейін қандай жоспарлар бар? Бұйырса, жоспарымыз интернатураны бітіргеннен кейін 3 жыл резидентура бар. Соған аман есен түсіп кетсек, сол оқуды жалғастырып, сол резидентурамен шектеліп қалмай, әрі қарай жалғастырамыз керек. Жәнібек мырза, осы аналарымыздың көбіне, немесе болашақ аналардың көбіне көп денсаулығының нашар болуына, осы бала көтермеу жағдайына көбіне қандай себеп? Мысалы, отбасының көңілі өлмеуі, немесе өз денсаулығын күтіп қарамауы, мысалы, бір жақты да қарауға болмайды. Қай себеп кедергі келтіріп жатады? Болашақ аналарға бала көтеруіне, немесе кеңес беруіне, немесе түсік-түсік болуына әсер ететін себептер көп. Бірінші ең жоғарғы, бірінші себептің үлкені, ол бірінші инфекция болып саналады. Ол өзі дәлелденген. Қазіргі таңда цивилизация дейді ғой. Барлық деңгейде дамы жоғары жүріп жатыр. Соған байланысты қазір инфекциялар да көп. Сосын олардың емдеу үлгеруге несі резистенттігі жоғары. Жалпы оның барлығы жеке бастың гигиенасына байланысты болады, иә? Жеке бастың гигиенасы да бар, бізді қоршаған орта, оның барлығы жұмыс істейтін орны, семьядағы қарым-қатынасы барлығы әсер етеді. Және қазіргі әйелдердің денсаулығы. Қазіргі әйелдердің денсаулығы бұрынғы біздің аналарымызбен салыстырғанда, конечно, төмендеу. Иә, өйткені шыны керек, біз енді өзіміз көрмегенмен кинолардан көріп жатамыз, киіз үйде де босанып, шекесі торсықтай ұлды да дүниеге келіп жатады, ал қазір қанша медициналық даму болса да, қанша жағдай жасалса да, бірақ мен ойлаймын, оған көбіне көп себеп деп, мысалы, Жәнібек мырза көп әсер етеді дейді, бір бөлмеде мысалы тоңазытқыштың, кір жуатын машинаның, алтасындағы ұялы телефонның барлығы да әсер етеді. Жалпы жүкті әйелдер одан қалай қорғанса болады, қалай сақтанса болады? Жаңағы электронды қозғалғыштардың, электронды аппараттардың дамығаны жақсы, но өзінің кері әсер ететін жағдайлары бар. Бір бөлменің ішінде тоңазытқыш, мүлтік пеш, телевизор, тағы да басқа электронды аппараттар тұрса, ол сәуле әсер етеді әйелдерге, жүктілерге, сол түс тастауына әкеледі. Жалпы, шыны керек қазір дәріханаларға кірсең, түрлі-түрлі дәрілер тұрады, жүкті әйелдерге арналған витаминдер дейді. Жалпы, біраз таныстарым бар, жүктілік кезінде көп дәрі витаминдер ішкен болатын. Сонда кезде негізі сол жүктілік кезінде дәрі-дәрмек ішкен кері әсерін тигізбей ме? Қазір фармацевтика жалпы бизнеске айналып кеткен ғой? Бүгінгі таңда жүкті әйелге жүктілік көтергеннен бастап, дәрі-дәрмек, витамин ішуге болмайды. Бірақ дәрігерлер жазып береді ғой? Дәрігерлер жазып беретіні, тек қана көрсеткіш бойынша. Көрсеткіш деген не ол? Мысалға, жүкті әйел есепке тұрғаннан кейін барлық анализдерін тапсырады, тексеруден өтеді. Содан кейін барып, егер де сол анализдер бойынша көрсеткіш болса, сол дәріні ішу өзінің немесе баланың өміріне пайдасын тигізетін болса ғана
тағайындалады, сосын соны ішіледі. Ал жалпылама, мысалға, қазір бұрын алдын алу мақсатында деп та, мысалға, әйел адам темір бар препараттар ішпесе анемия болады, соны ішу керек жүктіліктің басынан бастап деген, ол дұрыс емес. Тек қана көрсеткіш бойынша, маманның тағайындауы бойынша жүктіліктің онда да 3 айынан жоғары қарай. Жәнібек мырза, ол қазір 10 жылдығымен жалпы салыстырмалы түрде айтамыз ғой. 10 жыл бұрынғымен салыстырғанда немесе 5 жыл, 10 жыл жас аналардың саны көп пе, әлде орта жастағы көп пе сіздердің алдыңызға келетін? Мына соңғы денсаулығын тексертетін. Иә, соңғы 2-3 жылда мысалға оған дейін жас аналар көп еді. Қазір жас ортасындағы әйелдердің босануы жоғарылап жатыр. Мысалы, 30-тан асқан, 3-ші, 4-ші бөпесін сүйіп жатқан әйелдер қазір баршылық. Жалпы, сіздің университетте, жалпы, қазір осы сіздің кафедрада, жалпы, жүктілікке байланысты, немесе әйелдердің денсаулығына байланысты бір ерекше ғылыми жұмыстар жүргізіліп жатырған жоқ па? Бір денсаулықты жақсарту мақсатында, немесе жаңалық алып келетін? Бізде де кафедрада ғылыми жұмыстар көп. Жаңалық әкелетін, ол ғылыми жұмыстардың барлығы жаңалық әкеледі. Жаңалықсыз ғылыми жұмыс болмайды. Мысалға, бізде де қазір аяқталып институт бойынша, медакадемия бойынша жүктілік кезіндегі қан қысымы жоғары әйелдерді, солардың алдын алу жұмыстары жүргізіліп атырып, жақын арада аяқталады. Сосын, біздің өзіміздің кафедрада қандай деп айтсам, менің өзімнің ғылыми жұмысым, мысалға, жүктілік кезінде дамитын су өгіздікке байланысты ғылыми жұмысым. Және оны дер кезінде қандай ем жүргізу керек, сол жұмыстар бойынша мен өзім ғылыми жұмысым, және ол бойынша патентіміз бар. Басқа да патенттер көп, енді оның бәрін тоқталып айта берсек, операциядан кейінгі асқынуларды алдын алуға арналған патенттер бар. Жалпы дамуы бар сіздерде? Иә, медицина бір орында тоқтап тұрған жоқ, мана басында айтып кеттім. Иә, мінекі Жәнібек мырза, бейімбет, істеріңізге сәттілік тілейміз. Жалпы орыстың жазушысы Антон Чехов айтқан ғой, қателеспеуге тиіс бір мамандық бар, ол ақхалатты абзал жан деп. Сол секілді қай кезде елдің ықыласына бөленіп жүрулеріңізге тілектеспіз. Алла қаласа, енді биыл сіздің медицина университетіне 60 жыл толып жатыр екен. Мерейтой құтты болсын. Тек жақсы жаңалықтарда кездесейік, бізге жиі келіп қонаққа келіп тұрыңыздар. Шақырсаңдар келемін, сұрағым. Қымбатты көрермендер, ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Бағдарламамыздың әлі 2 бөлімі алда, сондықтан қазір жаңа жарнамадан кейін жаңалықтар топтамасы, сондықтан бізбен бірге болыңыздар.